Қостеректе мектепке дайындық. Самал шағын ауданы 15-ші үйде жаңадан ашылған Қостерек әмбебап дүкені қала қонақтарына және тұрғындарына ең төмен бағадағы тауарларын ұсынады. Келе жатқан оқу жылы қарсаңында Қостерек әмбебап дүкені мектепке арналған қаламсаптан бастап сөмкеге дейін түрлі өнімдермен қуантпақ. Қостерек әмбебап дүкені ассортиментіндегі киім-кешек, оқу құралдары, ыдыс-аяқ, ойыншықтар, көрпе-төсек, тұрмыстық шаруашылық бұйымдары, химиялық өнімдер көз үйренген бағалардан мүлдем өзге. Келіңіздер, арзан бағаның қадірін біліңіздер.